Түркияның 9-шы президенті Сүлеймен Демирел 91-ге қараған шағында өмірден өтті. Жүрек, бүйрек ауруы және тыныс алу жолдарының инфекциясына байланысты ауруханаға жатқызылған экс-мемлекет басшысының денсаулығы сейсенбіден сәрсенбіге қараған түні күрт нашарлаған. Сүлеймен Демирел Түркияны ұзақ жылдар басқарып, 5 рет премьер-министр болған. Бірқатар экономикалық реформалар жүргізіп, түрік елінің дамуына үлкен үлес қосқан тұлғалардың бірі. Оның атында Алматы қаласында жоғары оқу орны бар. 9-шы президент соңғы жылдар денсаулығының нашарлығына байланысты саяси өмірден қалыс қалып, бұқаралық ақпарат құралдарына сирек сұхбат беретін. Ұлттық арна соңғы 2 жылда экс-президенттен 3 рет сұхбат алу мүмкіндігіне ие болды. Ақсақал былтыр 90 жасқа толуына байланысты біздің меншікті тілшімізге берген сұхбатында қазақ-түрік қатынасын жоғары бағалап, барша қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтаған болатын.